Тағы бір отандық фильм көрерменге жол тартты. Жас актерлар мен жас режиссерлердің нәтижелі еңбегін Зор фильмінен көре аласыздар. Бұл фильмнің ерекшелігі басты рөлде жас әрі танымал Бен Тоб ойнаған. Сонымен әншілерге киноға түсу қаншалықты қиынға соқты екен? Киноға түсу барысы өте қиын болды, себебі бұл біздің дебютымыз. Біріншіден ұйықтамайсың, ұйқың келеді, сен 3 сағат 4 сағатын бос болса да сен ұйықтатқызмайды, себебі көзің ісіп кетеді камераның алдында. Қиын болды, бірақ өте қызық болды. Әрине оңай емес. Кәсіби актерлардың өзі киноға түсу үшін ұзақ дайындалатыны белгілі. Ал Бен тобының жігіттері үшін қай сахна қиын болды? Күндіз күлкіні, түнде ұйқыны ұрлаған түсірілім күндерінен естеліктермен бөліскен жігіттер қазір өздеріне дән риза. Мен үшін ең қиын болған ол вечеринка сценасы дейік. Сол жақта түнімен ұйықтамау керек болды. Вечеринка дегенде вечеринкада жүру керек болған. Менің кадрларым жоқ болған моментте мен барып ұйықта қалған. Ұйқыдан тұрып, ары қарай рөлге кіру маған қиын болды. Ең қиыны болған деп ойлағам, болады деп ойлағам. Бірақ менің қарсылас жұбым, солай айтылады ма? Қарсылас жұбым Марлен атты. Екеуміз төбелестік, кәдімгідей дайындалдық шыны керек. Сол кезде төбелес барысында бізге енді кәдімгідей қиын десек те болмайды, өйткені алып шықтық, кәдімгідей қиын болады деп ойладық, бірақ біз тез алып шықтық, білмеймін енді қазір. Бәрі мақтап жатыр сол, именно төбелесті мақтап жатыр да. Солай ма? Төбелесетін жері қиын, бірақ тез алып шықтық деп мақтанды Бендік сері. Ал Айдын өмірде төбелесе ала ма? Әлде кинодағы сәтті тек кәсібилігімен алып шықты ма? Қысылмай, тек шындықты жауап береміз, Айдын. Айдын өмірде төбелесе алады, өйткені мен таеквондистпін, жақында кикбоксқа барам. Сол себепті төбелесеміз ба десең? Сол, төбелесем. Жә, журналистерді төбелеске шақырмаңыз. Біз камерамен барып жеңіп кетуіміз әбден мүмкін. Ал әзірге Бен тобы қатысқан Зор фильмінің режиссері мақсаты мен жастарға берер тәлімі туралы оймен бөліссе дейміз. Біздің фильмде Зордың атауының өзі Зор мықты деген мағынаны білдіреді, сондықтан да бұл жерде біздің персонаждар, кейіпкерлер өте мықты, зор дүние жасайды. Сондықтан да тәрбиелік мәнісі бар. Бұл жерде досты сатпау, ата-анаға алдамау, ақшаны бекер шашпау, жақсылық жасау жолдары өте анық, айқын белгіленген. Осылайша оңтүстік астанамыз Алматыда Зор фильмінің тұсауы кесілді. Ал алғашқы көрсетіліміне жас әншілерді қолдау үшін шоу-бизнестегі аға әпкелері де келіп тілектестігін білдірді. Біз өте қуанамыз, жаңа фильмдер, жаңа кинолар өзіміздің елде түсіріліп жатыр. Бүгін мұны енді бірінші тұсаукесеріне келіп жатырмыз. Қуаныштымын, бұл енді Бен тобының жастардың осы бірінші рет әншілердің актер, актриса боп ойнап жатыр екен. Тек қана өсе беріңіздер, киноларға түсесіздер, концерт беріңіздер, осында жастарымыз өсе берсін, құтты болсын деп айтқым келеді. Бен тобын шын жүректен құттықтаймын. Өнерде де мен оларды жақсы танимын, шығармашылықтарын білем. Өсіп келе жатқан топ, міне енді бірінші рет, алғашқы рет киноға түсіп жатыр екен. Кинода сәттілік тілеймін оларға, қадамдары құтты болсын, бұнымен тоқтап қалмасын, кино жалғаса берсін, құтты болсын. Айта кетейік, Еркебұлан Молдашевтың Зор деп аталатын фильмі 21 желтоқсаннан бастап еліміздің барлық кинотеатрларында көрсетіліп жатыр. Киноға асығыңыз, Зор фильмі сіздерге ерекше демалыс сыйлай алады.